Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Сіздер Қазақ такси каналындасыздар. Каналдың жүргізушісі мен Орынбаев Мерей. Мен бұл каналда өзімнің таксиде 9-8 жыл бойы жұмыс істеп жинаған тәжірибемен бөлісіп жүрмін. Каналға жазылмаған болсаңыздар жазылып қойыңыздар. Лайк, дизлайктарыңызды аямаңыздар, пікірлеріңізді қалдырып отырыңыздар. Және басқа да такси жүргізушілермен немесе енді таксилеткім келіп жатыр деген адамдармен осы каналмен бөлісіп жүрсеңіздер, менің каналыма деген бұл мен үшін үлкен мотивация және менің каналымның дамуына көмектесетін болады. Маған инстаграмға да жазып жатсыздар, жаңағы комментарийға да жазып жатсыздар, және осы соңғы кездері мен өзім такси жалдап көп жүрдім, көлігімді жөндедім, жаңағы әртүрлі той-мойлар болды, көлікпен бармайсың ол жерге, не үшін екенін білетін шығарсыздар деген. Сол үшін сол көп таксимен жүрдім. Көп жүргізушілердің рейтингтары өте төмен екен. Сол себепке байланысты бүгін мен Яндекстің рейтингіне бөлек видео түсірем деп шештім. Көріп отырсаңыздар, басынан көріп жүрсеңіздер, мен қаңтардан бері мен каналымда жүргізіп келе жатырмын. Менің рейтингімді көрсеңіздер, менің рейтингім 4,8-ден түскен емес. Жақсы көрсеткіштер деп ойлаймын. Сол себепке байланысты мен өзімнің жаңағы осындай рейтингке қалай жетіп жүргенім жайлы бүгінгі видео болады. Рейтинг кімге керек, және рейтинг лично маған не береді деген сұрақ пайда болса, қараңыздар. Рейтинг бұл Яндексте жұмыс істеп жүрген жүргізушілердің Яндекстің жаңағы сервисіне сәйкес болу үшін қолданылатын жаңағы амалдардың бірі, инструмент десе болады. То есть қалай айтсақ, мысалы сіздек өзіңіз ертең таксопарк, мен мысалда ертең таксопарк ашатын болсам, сол жерге жүргізуші жинайтын болсам, мен де өзімнің жүргізушілерім жаңағы менің талаптарыма сай болса екен, менің клиенттерімді ренжітпесе екен, жаңағы компанияның репутациясын түсіріп тастамаса екен деймін да, мен де өзімнің жаңағы жүргізушілеріме бір талап қояймын да. Былай айтқанда, менің өзімнің таксопаркым болатын болса, менің жүргізушілерім ол біздің компанияның беті болып келеді ғой. Сол себепке байланысты осындай рейтинг қойылған. Мен бұған рейтингке вообще ренжімеймін. Осы жұмыс арқылы ақша тауып отқаннан кейін сол компанияның талаптарына сай болуға тырысамын. Ал рейтинг конкретно маған жоғары рейтинг не береді? Мысалы, қараңыздар, біріншіден бұл маған повышенный приоритет береді. Рейтинг выше 4,95-ден жоғары болса, просто уже приоритетіне плюс 3 қосылып кетеді. Приоритетті көп рет айтқан болам, тағы бір рет қайтарып кетейін. Приоритет бұл бір районда бір заказ болатын болса, және 2 машина болатын болса, кімнің приоритеті жоғары, сол заказды алатын болады. То есть приоритеті жоғары жүргізушілер табыстарды кішкене жоғарырақ болады. Екіншіден, рейтинг не береді маған? Қараңыздар, алдында бір кісіге бір нәрсе конкретно ұнамай қалған, білмеймін, өткен аптада болған әңгіме бұл, осындай жаман баға қойып кетіпті маған. Мен вроде ешкіммен ұрысқан жоқ, ешқандай жаңағы аварийный ситуацияда болған жоқ. Бәрі вроде дұрыс болды, даже подозрение да келіп отқан жоқ, кім маған бұндай баға қойып кетуі мүмкін дегенше. Қараңыздар, грубый запах в салоне, плохое состояние машины, небезопасное вождение, нет сдачи. Осындай жаман баға қойып тастапты маған бір кісі. Осыдан кейін бірден менің нем түсу керек болатын, рейтингім. Бірақ Яндекс маған анандай сообщение жазып жіберіпті. Жақын арада сізге незаслуженно жаман баға қойып кетіпті,
біз ол кісіні тексердік, сіздің рейтингіңізді түсірген жоқпыз, кешірім сұраймыз, сіздің рейтингіңіз орында деген сообщение келеді. То есть көрдіңіздер ғой, маған осындай жаңағы жарты жылда бірінші рет осындай бір жаман оценка қойылады. Сөйтіп Яндекс ойлайды да, логично ойлайды да, мысалы бұл біздің водитель, идеальный водительдердің бірі еді ғой, неге бұл жүргізушіге осындай жаман баға қойды, давайте тексеріп көрейік дейді, фотоконтрольдарын тексереді, бәрі дұрыс, жаңағы нені көреді, сосын клиент тексереді, клиенттің рейтингі нашар, и ол клиент көп адамдарға сондай жаман баға қоя беретін болса, то есть анау клиентті блокқа қойып тастауы мүмкін, бірақ сізді жаңағы бағалайды деген сөз ғой. Не үшін керек, кімге керек, және сізге қандай пайдасы тиеді деген сұрақтарға жауап бердім деген ойдамын, жөндеп түсіндірдім деген ойдамын. Ал енді ары қарай кеттік, рейтингті қалай көтереміз, или немесе қалай түсірмеуге болады. Ең бірінші бұл көлігіңіздің, өзіңіздің тазалығыңыз. Көлігіңіздің сырты да таза, желательно. Енді ашық ауа райы күндері сыртын таза ұстап жүргендеріңіз дұрыс болады. Ал егер жаңбыр бір нәрсе болып кетсе, қар жауып кетсе, енді түсінем, күнделікті жуа берген қиындау болып кетеді. Бірақ желательно таза ұстап жүріңіздер. Егер жаңағы ауа райы жаман болып тұрғанның өзінде де мынау есікті ашатын ручкаларын сүртіп қойсаңыздар, чтобы клиент ұстаған кезде өзінің қолын қырғылмайтын болса, соның өзі де былайша нормально. Тазалық, багажыңыздың іші де таза болу керек, салоныңыздың іші идеально таза болып жүру керек көбінде, және өзіңізге де қарап опрятный болып жүруіңіз керек. Бұл ең басты мәселелердің бірі деп ойлаймын. Таза ұстаған өзіңіздің жұмыс орныңызды өзіңізге де кішкене приятно болады ғой. Мен өзімнің опытымнан айтып жатырмын, қалай менің рейтингім осындай жоғары болып тұрады деген сияқты. Менің ойымша тазалық ол ең басты мәселелердің бірі. Мен өзімнің көлігімді 2-3 күн сайын сыртын жуам, ішін болса жұмысқа шығардың алдында всегда шаңын сүртіп шығам. Салонның ішін шаңын күніге, пока машинаны қыздырып жатқанша салонның бәрін бір рет сүртіп шығам. Бұл менің терезелері жаңағы айғыз нелі болатын болса, терезелерін тағы сүртіп шығам. Бұл бірінші мәселе. Екінші мәселе, бұл менің ойымша бұл да бір басты мәселелердің бірі сияқты. Бұл сыпайылық. Мен өз басым негізі өте қатты сыпайы адаммын. Байқап жүрген шығарсыздар, сәлеметсіздер ме, сау болыңыздар, здравствуйте, до свидания. Сосын азанда клиентті жұмысқа барсам, бірінші азан болса, ерте азан болса, мен всегда клиенттерге күніңіз сәтті өтсін деп айтам, мәз болып қалады. Сосын егер кешкісін кафе, ресторан, клуб сияқты бір жерге апарып жатсам, тойхана сияқты, жақсылап демалуларыңызды тілеймін, жақсылап демалыңыздар, хорошего вечера деген сияқты. Всего хорошего. Бұның бәрі адамға приятно болады, бір жағынан приятно болып қалады ол адамға, өзіңізге де приятно болып қалады. Ол адам обязательно сізге жақсы баға қоятын болады. Бұл екінші мәселе. Ал егер сіздерде де өздеріңіздің бір фишкаларыңыз болса, комментарийға жазып қойыңыздар. Мен де оны өзімнің кейінгі күнделікті жұмысымда пайдаланып жүрейін. Тағы қандай нелер бар, фишкалар бар. Соның бәрін обязательно комментарийға кіріп жазып қойыңыздар. Ал даже жазбаған адамдар болса, тоже комментарийға кіріп, басқа адамдардың комментарийларын оқып қойсаңыздар болады. Менің әр видеома кірмей қалған дополнительный өздеріңізге деген информацияларды сол жерден таба аласыздар. Үшінші мәселе, бұл салондағы иістер. Салондағы ең жақсы иіс, ол ешқандай иіс болмағаны, сол мінсіз болады. Қараңыздар, қатты шығатын бір кісілер отырады ғой, мысалы, сіздер өздеріңізде таксовать етіп жүрсеңіздер, бір кісілер отырады, мысалы,
духиді өкіртіп себетіндерші. Отырып қалған кезде біреулердікі ұнайды, біреулердікі ұнамайды. Тура сол сияқты сіздің де салонға қойып қойған освежителеріңіз біреуге ұнауы мүмкін, біреуге ұнамауы мүмкін. Сол үшін жаңағы салонда, машинаның салонында ең жақсы иіс ол ешқандай иіс болмаған деп. Мен оны даже осы Яндекстің өзінің бір жерінен оқығам, жаңағы жаңалықтарынан ба, білмеймін, есімде жоқ, жаңағы рейтинг көтеру жайлы тағы бір нелері болған, сол жерден оқығам. Ешқандай иіс болмаған жөн. Жаңағы майдың иісі, бензиннің, газдың иісі, түтіннің иісі, короче, оның бәрі сіздің рейтингіңіз құлауына өзінің жаңағы несінің көмегін береді. Короче, рейтингтеріңізді түсіретін болады. Салондағы иістерге тағы қосылатын бұл шылымның иісі. Даже кейбір мен таксимен өзім алдында жүрдім ғой. Кейбір адамдар жаңағы сұрамайды да, темекі тартсам бола ма депші. Вот смело шақ еткізіп тартып кете береді. Артында сен түн шығып отырсың. Даже бір кісі келген азанда бір рыбалкаға кетіп бараттым. Өзім үйімнен жаңағы жиналатын жерге дейін таксимен бара салайын дедім да, заказ беріп едім. Енді бір үлкен кісі келді, ата темекі жол жүнекей тартып барды. Бір 25-30 минуттық жол болды. Бірінен кейін бірін, просто 30 минуттың ішінде 5 темекі тартып тастады ма, түсінбей қалдым өзім. Көз деген ашып кеткен, үстің бәрі просто темекінің сіңіп қалған. Сол себепке байланысты Яндексте жұмыс істейтін болсаңыз, көлігіңіз Яндекске тіркелген болса, салонда вообще тартпай қойыңыздар. Лучше жаңағы көліктен бір жерге тоқтап, жаңағы шығып темекі тартып алыңыздар. Содан кейін кіріп, көліктің ішінде темекі тартпағандарыңыз жөн болады. Бұл бір жағынан сіздер өздеріңіздің денсаулық кішкене азырақ тартатын боласыздар да, өздеріңіздің денсаулықтарыңызға да пайда болады. Және кейбір адамдардың шынымен де аллергиясы болады табақтың иісіне, табақтың өзіне. Сол үшін жаңағы шылым тартқанды қойыңыздар. Былайша айтқанда, салоныңызда ешқандай артық иіс болмағаны дұрыс. Төртінші тақырып, сіз көлікті қалай жүргізесіз? Манера вождения дейді ғой. Және жолда жүру ережелерін сақтайсыз ба, сақтамайсыз ба деген сияқты. Алдында мен өзім талай таксилермен жүрдім. Енді кейбір таксилердің айдағанына қарап, бісміллә деп отырасың. Мына жерде тормоз іздеп астынан ондай айдаған болмайды. Яндексті шақыратын адамдардың көбісінің өзінің көліктері бар, жаңа автобуспен жүргісі келмейтін адамдар. Олардың бәрі жолда жүру ережелерін біледі. Ол адамдар сол сіздің жаңа айдағаныңызға қарап, жолда жүру ережелерін құртқандарыңызға қарап, жаман баға қойып, сіздің рейтингіңізді түсіріп тастауы мүмкін. Мен де өзім өте аккуратно, ешқайда асықпай, прям резко тормоз баспай, резко қатардан қатарға секірмей, мен өзім аккуратно айдайтын жігіт болғаннан кейін, біреу кей арасында такси заказ берген кезде, маған да осындай бір өзім сияқты водитель кезіксе екен деп ойлайсың да, жаңа артына отырып аласың, сөйтіп спокойно жететін жеріме жетсем екен деп армандайсың да. Саған келеді бір шумахер, білмеймін қайдан шыққан, бас деген битіп кетеді. Короче, өзім барам дегенше стресс аласың, былай айтқанда. Сол үшін көлікті аккуратно айдаңыздар, асықпаңыздар. Қаланың ішінде қанша жерден асықпа, қатардан қатарға секір. Ар кетсе бір 30-40 секунд, 1-2 минуттан артық уақыт үнемдей алмайсыздар. Сол бір 2-3 минутқа бола, соншама маневр жасап, еще біреумен соғысып жатады. Мен азынан кешке дейін жүремін, қаланың ішінде көріп жатамын. Енді біздің Яндекстегі жүргізушілер көп ДТП-ға түседі, курьерлер мен жаңа нелер в основном. Сол үшін көлікті плавно мамығайдап, резко тормоз бермей, форсаждағыдай орнынан жолқын қозғалмай, жолда жүру ережелерін сақтап жүрейік бәріміз. 5-ші мәселе бұл көлігіңіздегі өлеңдер. Мен үнемі радио тыңдаймын. Европа плюс радиосын қойып қоям, фоновый режимде, прям
қатты емес, жай емес, орташа әдемі комфортный қылып қойып қоям. Клиент сөйлеген кезде де жаңа деп отырмайтындай бәрін естіп, бәрін не қылып отыратындай сондай фонға қойып қоям. Сіздерге де сондай кеңес берем. Жаңағы классика радиосы бар, әртүрлі жаңағы радио желательно, жаңағы елдің бәрі тыңдайтын бір радионы қойып қойсаңыздар, жұмыс уақытында. Ал өзіңіз жүрсеңіз курьерскийде қойып қойыңыз, жаңағы Рамштайн тыңдайсыздар ма, шансон тыңдайсыздар ма, клиентті тасып жүргеннен кейін жаңағы сондай бір бәрі тыңдайтын, бәріне ұнайтын радио қойып қойсаңыздар, бұл да бір идеальный болады. Мен де өзімде бір уақиға болған. Бұрын мен де өзім жаңағы өзімнің өлеңдерімді қойып алып, бақырт қойып сөйтіп жүргенді ұнататынмын. И бір күні Эминемнің өлеңін болып жатыр, артында бір кішкентай екі баласымен бір үлкен әйел кісі отырды. Сөйтсем ол кісі жаңағы ағылшын тілінен беретін мұғалім екен. Ол кісі маған айтады, қандай жаман өлеңдер тыңдайсыздар деді. Өлеңдеріңіз өте жаман екен дейді. Содан кейін Эминемнің Супермен деген өлеңі болатын, Супермен деген. Содан кейін Гуглға кіріп жаңағы аудармасын қарасам, қызарғаным бола ма енді деген, шынымен өте нашар өлең екен. Сол үшін бұл 5-ші тақырып. 6-шы мәселе, бұл көлігіңіздің жағдайын қарап жүріңіздер. Соғылған көліктермен шықпай қойыңыздар. Мен есімде бір кісі жаңа сәл артына ұрылған, соны бір нәрсемен байлап қойып шығып кетті. Багаж ашылмай ма, сондай бір нәрсе болған. Ол кісіні жаңа бір аптадан кейін уже конкретный блокқа салып тастады. Яндекстан жарты жылдық блокқа ма, сондай бір нәрсеге салып тастады. Сол үшін ұрылған көлікпен жүрмеңіздер. Жаңағы көлігіңіздің ближний, дальний, жаңағы әртүрлі райондарға кірген кезде светтері слабый болса жөндеп алыңыздар, жаңағы туманг салып аласыздар ма. Содан кейін ходовка айтып отырмын ғой, жаңа көптеген адамдар, Яндексті пайдаланатын адамдардың көбісі өзі жүргізуші болып келеді негізінде. Осындай көлікпен жүріп үйреніп қалған адамдар ғой. Сол үшін олар да естіп отырады, ходовкаңыз тақылдап, жаңағы немесе көлігіңіз трайт етіп, немесе артынан көк түтін айдайтын болса, кейбір адамдар стопудов сізге жаман баға қойып кетеді. 7-ші мәселе, бұл сдача. Сдача алып жүріңіздер, алдын ала сұрап алыңыздар, жаңағы жарты жолға жетіп қалғанда немесе отырғаннан кейін, бір кішкене қозғалғаннан кейін сразу сұрап алыңыздар. Жаңағы төлемақыңыз қолма-қол бола ма, немесе аударып төлейсіз бе? Қолма-қол болатын болса, сізде қандай купюра деп, үлкен там 5 мың, 10 мың болса, сізде майда болмай қалса, давайте жолжнике жаңағы бір жерге кіріп, айырбастап алғаныңыз дұрыс болады деп бірден сұрап алғандарыңыз. Осы пунктқа қоса салайын деп отырмын. Бұл жанармайдың мәселесі, заправка. Заправканы клиентпен бірге жасамағандарыңыз жөн, өйткені бұл клиенттердің ойында андай ой болады да, мен асығып тұрғаннан кейін шақырдым ғой таксиді дейді, бұл болса еще заправкаға кіріп алды деген сияқты. Сол үшін бензиніңізді үйден шыққан кезде немесе үйге қайтып бара жатқан кезде бірден толтырып тастағандарыңыз жөн. Бензинді тола ұстап жүріңіздер. Клиенттің көзінше заправкаға кіріп шыға салайықшы, өліп баратыр, азайып баратыр деп айтқандарыңыз ол көп адамдарға ұнамайды. Сол үшін бұл 7-ші мәселе. 8-ші мәселе, енді экономда су предлагать еткен кішкене қалтадан ұратын болады, бірақ сіздер егер бизнес комфорт плюспен жүретін болсаңыздар, жаңағы Магнум сияқты, Тоймарт сияқты әртүрлі гипермаркеттерден акциямен бір су алып қойыңыздар. Судың бәрін жаңағы бір суытып алғандарыңыз жөнді. Жаздың ыстық күні болатын болса, жаңағы суытып алып, бір термо сумкалар болады, сондайға салып қойыңыздар. Салып отырсаңыздар, типа су ішіңіздер, анау бизнеспен комфорт плюста көп жүргізушілер сөйтіп айдайды, мен қателеспесем. Бұл өте жақсы көтереді рейтингтеріңізді. Ал бизнес комфорт плюста ол жерде заказ аз, жүргізуші көп, және сол үшін жаңағы рейтинг жоғары болған, приоритет жоғары болған, ол жерде өте маңызды зат. Ал экономда влажный салфетка қойып қойыңыздар, хотя бы соның өзі приятно болады, жаңағы артында
органайзер болады ғой, орындыққа жабыстырып қоятын, сондай алып қойсаңыздар болады. Соның ішіне жаңағы не салып қойсаңыздар болады, влажный салфетка клиенттер пайдалануға. Және андай жағдайлар болады, кетіп бара жатсаңыз, көбінде таксимен жүретіндер, тағы бір таксимен жүретіндер, ол басқа қаладан келгендер немесе басқа елден келгендер. Олар бұл қала жайлы ештеме білмейді. Сол үшін кетіп бара жатқан кезде бір андай достопримечательностьтар болады ғой, көшелер болады, көшенің аттары болады, әдемі көшелер болады. Мысалы мен өзім жаңа клиенттерден байқаймын, о мама, смотри, қандай әдемі зат деген кезде, бұл мынандай зат деп айтып жүремін постоянно, достопримечательность. Сосын Алматы кішкене туристический жер болғаннан кейін аэропорттан күтіп алған адамдар в основном сұрайды, қайқа барса болады. Сол үшін жаңағы Алматының достопримечательностьтарын жаттап алып, өз қалаларыңыздың достопримечательностьтарын жаттап, сұраған кезде мына жерге барыңыз, мына жерге кеңес беремін, мынандай кухня бар, мынандай магазиндер бар, осы жерде арзан, осы жерде қымбат деген сияқты заттарды біліп жүргендеріңіз жөн болады. Бұл да сіздердің рейтингтарыңызға пайдасын әкелетін болады. Тағы да бір затты айтам деп ұмытып кеттім. Бұл да бір басты мәселелердің бірі. Қараңыздар, көптеген пассажирлардың көбісі телефон арқылы сөйлесетін жүргізушілерді ұнатпайды. Телефон шұқылап отыратын, телефон арқылы сөйлесіп отыратын. Бұл клиенттерге ұнамайды, және заңға да қайшы нәрсе. Сол үшін осы әдеттен арылыңыздар, жаңа телефон арқылы сөйлесу. Сол телефонның кесірінен көптеген ДТП да болып жатады, адамға кетіп жатады, вниманиені отвлекать етеді, ашуланып сөйлесіп жатады, кейбіреулер естісең боқтасып жатады. Сол үшін сол телефон жолда жүрген кезде телефон арқылы сөйлесуді қойыңыздар. Бұл өте жаман әдет, және сіздің рейтингіңізді де түсіретін болады. Ал енді қорытындылайтын болсақ, қараңыздар, бұл рейтинг тек қана Яндекске ғана керек емес, ол бәрімізге керек. Мысалға айтатын болсақ, кез келген адам, мысалы Алматыға, басқа қаладан келген адам Алматыға келген кезде жұмыстармен келсе, немесе жаңағы той бір нәрсеге келетін болса, қонақ болып келетін болса да, ол ең бірінші заказ беретін ол такси заказ береді. Такси деген ол первое впечатление болады. То есть қаланың бет әлпеті. Сіз басқа қаладан келген кезде сізді аккуратно, тап-таза машина, сыпайы жүргізуші әкеліп, жаңағы осындай деп айтып беріп, жеткізетін жеріңізге безаварийный ситуация әдемілеп жеткізіп беретін болса, сразу ол қала жайлы ол адамда уже первое впечатление, осындай екен ғой, цивилизация екен ғой деп айтатын болады. Шетел азаматтары да келген кезде бірінші такси жалдайды. Тура солай жалпы қала жайлы ғана емес, ол ел жайлы бір первое впечатление болады, Қазақстан жайлы. И ол ертеңгі күні айтып жүретін болады жақсы жағын. Ол таксилер мынандай депші, таксилер мынандай деп айтып жүреді олар. Ал егер наоборот келген кезде шумахер отырғызып алып, бір жерден кешігіп бара жатқан құсап, пақ-пуқ еткізіп апарып, там аварийный ситуация, резко тормоз басып, анау бүйтіп отыратын болса, ол стресс алады, оның бірінші деген впечатлениясы құртылып кетеді. Және алдында мысалы жаңалыққа өтіп кеткен бір не болды. Бір туристтен ба, шетел азаматынан біздің Алматы қаласында аэропорттан бір кісі 48 мың алыпты. Ол жаңа екі адамның арасында ғана қалып қалған жоқ, ол жаңалықтарға шығып кетті. Жаңалықтарға шыққан кезде уже все, түсінесіздер ма, осы Қазақстанға келейін деп жатқан адамдар, Қазақстанның жаңалықтарымен қызығатын адамдардың бәрі, Алматыда, Қазақстанда осындай екен ғой, таксистер алдап кетеді екен ғой деп, уже сіздер елдің репутациясын түсіресіздер. Үйтіп жасамаңыздар, адал еңбек етіп тапсаңыздар ақшаларыңызды. Не керегі бар ондай? Ол бүкіл таксистердің репутациясынан ұрып жатыр. Сосын одан кейін елдің бәрі айтады, ой, таксисттің бәрі сондай деп айтатын болады. Мен еще андай әртүрлі тревел блогерларды қараймын, шетелдердің, Японияның, Англияның таксилері
мақтайды елдің бәрі, жаңағы Южный Кореяның таксилерін мақтап жатады, айтады просто тап-таза, даже андай японский таксилерде наволочка болады екен, аппақпен орап, простыня сияқты. То есть алып ауыстырып жуып қайтып салып отырады ол кісілер. Ойлаңыздаршы, қандай уровень сервис. Видео пайдалы болды деген ойдамын. Менің істеп жүрген заттарым осы ұнайтын болса, белсенділіктеріңізді танытып, менің де каналымның жаңағы нелерін дамуына үлестеріңізді қосыңыздар. Жаңағы лайк сияқты, дизлайк сияқты, комментарий, бір-бірлеріңізбен бөліссеңіздер, каналға жазылмаған болсаңыздар жазылып, қасында қоңырауды басып қойсаңыздар, мен үшін ары қарай жалғастыруға үлкен мотивация болады. Келесі видеоларда жолыққанша аман есен сау болайық.